Сәлем достар, біз бүгін сіздермен осындай духовкада пісетін сочный балық жасаймыз. Қажет заттардың мөлшерін описанияға қалдырып кетемін. Бірінші май құйылған табаға кольц тәрізді кесілген пияздарымызды жақсылап салып шығамыз. Одан соң үстінен тұз себесіздер. Бұрыш себеміз. Сосын дөңгелек тәрізді болып кесілген картоптарымызды рет-ретмен жақсылап қойып шығамыз. Картоп салып болған соң оның да бетіне тұз себеміз. Бұрыш. Сосын балығымызды видеода көрсетілгендей пышақпен әр жерінен осып аламыз. Сосын жақсылап тұздаймыз. Сосын табаға саламыз. Табаға салған соң бұрыш септім. Сіздер сеппесеңіздер болады. Сосын сары маймен майлаймыз бетін. Мен дәмдеуіштер қостым. Сіздерге ұнамаса қоспасаңыздар да болады. Сосын духовкада 180 градуста 45-50 минут пісіресіздер. Әркімнің духовкасы әртүрлі, сол үшін қарап тұруды ұмытпаңыздар. Міне балағымыз дайын, каналыма тіркеліп кетіңіздер.